Елімізден бірнеше өңірінде бопсалаушылар тобы анықталды. Ішкі істер министрлігінің ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес қызметі жыл басынан бері 130-дан астам осындай фактіні анықтап, заңсыздықтың жолын кесті. Бұл туралы полиция.kz ақпараттық порталы хабарлады. Аталған хабарламада 8 ақпанда ауыр қылмыс жасады деген күдікпен Қызылорда облысының 6 тұрғыны Астана-Павлодар тас жолында ұсталды. Олар екі танысын күштеп көлікке отырғызып, пәтерге алып келіп, ұрып-соғып, қарумен қорқытып, 2 күн бойы ұстап, 300 мың теңге мен ұялы телефондарын тартып алған. Сонымен қатар тағы 1 миллион теңге талап еткен. Жәбірленушілердің бірі қашпақ болып, 5-ші қабаттан секіріп кеткен. Көптеген дене жарақатын алған. Күдіктілер 2-ші жәбірленушіні көлікке отырғызып алып, ізін суытпақ болған кезде ұсталды. Бұл факті бойынша Қылмыстық кодекстің бірнеше бабы бойынша қылмыстық іс тергеліп жатыр делінген.